Елімізде энергия таратушы ұйымдарға талап күшейе түспек. Бүгін энергетика министрі Қанат Бозымбаев мәжілісте энергия беруші ұйымдарды әрлендіру жөндегі заң жобасын таныстырды. Бұл міндет ұлт жоспарының 51-ші қадамында көрсетілген. Энергия таратушы компаниялардың көптігі халықтың қалтасына түсетін қосымша салмақ, дейді министр. Мысалы бір ғана Қарағанды облысында қуат көзі тұтынушыға 75 бұрын 5 компанияның құзырынан өтеді. Бұл тарифтің бағасына әсер етеді. Соған сәйкес еліміздің 7 өңірінде мұндай ұйымдарды біріктіру, әрлендіру көзделіп отыр. Қазір елімізде электр энергиясын тасымалдайтын әрелі ұсақты 160 компания бар десек, соның тек 14 ғана талапқа сай жұмыс істеп тұр. Қалғандары жұмысын жетілдіру шарт. Әйтпесе тарифтер төмендетіледі. 14 осы күшейтілген талаптарға сәйкес келеді, және осы өңірлік компаниялар келеді талаптарға, КЕГОК келеді әсіресе, басқалар 99-ы қазір талаптарға сай келмейді. Сай келмейді. Егер 5 жыл беріп отырмыз оларға, 5 жыл, бағана айттым ғой, 5 жыл беріп отырмыз, дайындық жасасын, егер сай болса, ертең осы күшейтілген талаптарға өз жұмысын ары қарай істей берсін.